қайырлы күн. Келіп көктем құстары бау-бақшадан ән салды. Оларды жас достары ұя жасап қарсы алды. Құрметті достар, сіздердің назарларыңызға құстарға ұя жасайық атты шеберлік сағатымызды ұсынамыз. Ұяны әртүрлі заттардан жасауға болады. Атап айтар болсақ, ағаштан, пластмастан, күнделікті үй тұрмысында қолданылатын ыдыс-аяқтардан да жасауға болады. Бүгінгі біздің шеберлік сағатымызға қажетті заттар пластмас бөтелке, маркер, біз, қайшы, изолента, жіңішке ағаш және жіп қажет. Ең алдымен маркерді алып, бөтелкенің екі жағына үлкендеу етіп, терезе сызып аламыз. Осы сызып алынған сызбаны қайшының көмегімен қиямыз. Одан кейін терезенің астыңғы жағын дөңгелек етіп тесеміз. Тесіп алынған дөңгелекке жіңішке ағашымызды кіргіземіз. Құстар осы ағашқа қонып тамақтанады. Құстар жарақаттанып қалмау үшін терезенің жиектерін изолентамен жапсырамыз. Ағаш бұтағына іліп қою үшін бөтелкенің тұтқасына жіп байлаймыз. Дайын болған ұямызға құстардың дәнін саламыз. Міне, ұямыз дайын болды. Сіздерде осылай үйдегі бар заттан ұя жасап, құстарға әрдайым қамқорлық жасап жүріңіздер. Осымен біздің шеберлік сағатымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.